Еліміздің өңірлерінде президенттікке кандидаттардың сенімді өкілдері тиісті 118140 қол жинауға белсенді түрде кірісіп кетті. Атап айтқанда ауыл, ақжол және Қазақстан коммунистік халық партияларының үміткерлерін қолдаушылар қатары толығып жатыр. Қазақстан коммунистік халық партиясынан президентке ұсынылған Жамбыл Ахметбековке Алматы қаласы бойынша қажет қол жиналды. Бұл жөнінде сайлау алды штабының өкілдері айтты. Жалпы кандидатқа мегаполис халқының 1% қолын жинау керек болған. Ал бүгіннің өзінде оған тиісті параққа 12-13 мыңдай адам қолдау көрсететінін айтқан. Қазір қол жинау жұмыстары барлық аймақта жалғасып жатыр. Облыс, аудан орталықтарында партияның штабтары құрылып, белсенділер тиісті қызметтерін атқаруда. Қазірстанда дайындық бізде өте жоғары деңгейде деп айтсақ болады. Өйткені біздің бастауымызбен Алматы қалалық комитетінің жаңа активистері бар, олар да бізбен бірге белсенді подписной листиді, сол бойынша толтырып, адамдардың жаңа қолдары қойып, біздің штабқа келіп отыр адамдар, бізге жаңа дауыс береміз деп. Жамбыл облысында да ауыл партиясы атынан сайлауға түсіп жатқан Төлеутай Рахымбековке қол жинау жұмыстары жүріп жатыр. Өңірдің 10 ауданында партияның сенімді өкілдері үміткердің жақтастарын жасақтауда. Партияның аймақтағы филиалы қазір үгіт насихат жұмыстарына қызу дайындық үстінде. Қазіргі таңда қол жинау науқаны аяқталып жатыр. Біз өз тарапымыздан Жамбыл облыстық филиалы атсалысып жатыр бұл науқанға. Сонымен қатар ауыл партиясынан түсіп отқан Төлеутай Сатайұлы Рахымбековке сенімді өкілдер жасақтаудамыз. Үгіт насихат жұмыстарына дайындалып жатырмыз. Және біздің өзіміздің 10 аудан қала бойынша өкілдерді жасақтап, ол кісілер өздерінің жұмыстарын атқарып жатыр. Ал Алматы облысында Ақжол демократиялық партиясы атынан президенттік үміткер Дәния Еспаеваға қол жинау аяқталды. Барлығы 17 мыңдай қол қойылған парақтар тапсырылды. Бүгінде өңір бойынша кандидаттың 44 сенімді тұлғасы тіркелген. Сондай-ақ әр ауданда үгіт насихат шараларын ұйымдастырып және таныстыру материалдарын тарататын иллюструшілер жұмыс істейді. Билбордтар, кітапшалар және үнпарақтар дайындалуда. Үгіт насихат жұмыстарының әлі бізге орталық аппараттан қағаздары келген жоқ. Ойлап отырмыз, енді осы 1-2 күнде келсе, біз сол 11 мамырға қарсы барлығын дайындап, барлық өңірлерде өзіміздің координаторларымызға таратып береміз. Сол кісілер ары қарай аудандарда, ауылдарда өздерінің жұмыстарын бастайды деп. Айта кетейік, кезектен тыс президент сайлауына тіркеу 11 мамырда аяқталады. Нысаналы Ғыл өңірдегі тілшілердің көмегімен Ұлттық арна.